Маусымның ашылуына келген қонақтар көңілді бастаматты қызықты байқауларға қатысуға мүмкіндік алды. Мәдениет сарайының шығармашылық ұжымы және әртістер ұсынған концерттік бағдарлама көпшілікке көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Одан бөлек таза ауа, әсем табиғат келушілердің жан сарайын ашады. Өскемендік Валерия Квач биылғы демалысын Риддерде өткізуді құп көріпті. Сегодня приехала на прекрасный старт. Маусымның ашылуына арнай келдім. Шақырған жаттықтырушыларыма және ұйымдастырушыларға алғыс білдірем. Күн райы да керемет болып тұр. Барлығына сәттілік тілеймін. Енді қыс бойы мүмкіндік болса осында келіп сырғанақ тебемін. Риддер қаласының маңындағы таушаңғы кешендері басқа қалалар мен аудандардан келген азаматтарға жақсы таныс. Себебі бұл жерде шаңғы, сноуборд сияқты экстремалды спорт түрлері дамыған. Приезжайте к нам, Риддер, будем кататься. Риддерге келіңіздер, демалысты бірге өткізіп, сергіп қайтамыз. Мұнда шаңғы тебуді үйренемін деушілерге нұсқаушылар мен жаттықтырушылар көмектеседі. Өз бетіңізбен де сырғанақ тебе аласыз. Жолақта жақсы жасалған, тіпті қарда жүретін көліктермен де жүруге болады. Қала тұрғындары мен қонақтары спорттық сайыстарға қатысып қана қоймай, көлікпен және атқа мініп серуендеді. Проходят открытые соревнования. Бүгін тау шаңғысы мен сырғанаудан ашық біріншілік өткізіп отырмыз. Сайысқа 2007 жылға дейінгі балалар қатысып жатыр. Сондай-ақ көрермендерге концерттік бағдарлама ұсынамыз. Суретке түсетін алаңымыз да бар. Қысқы маусым көктемге дейін жалғасады. Келген қонақтар ыстық шай мен тәттілерден де дәм татады. Жергілікті кәсіпкерлер дәмді кава, бауырсақ пен сусындарын сатылымға шығарып отыр. Қысқы туристік маусымның ашылуымен құттықтаймын. Мына жасөспірімдер арасында хоккейдің несі салынды міне, қандай керемет жол деген өте жақсы сырғанап тұр. Енді осы биылғы қысымызды сырғанақ теуіп, хоккей ойнап, жаңағы сноубордпен сырғанап, шаңғы теуіп дегендей жақсы бір қуаттанып, бір өткізейік деген сияқты тілеймін. Халыққа тек қана жақсылықтар тілеймін, зор денсаулық тілеймін, ұзақ ғұмыр, мол бақыт тілеймін. Қысқы спортқа құштар азаматтардың айтуынша шаңғы мен сноуборд пен сырғанау жайғана адреналин алу емес. Тауға шығып белсенді қимылдау денсаулықты нығайтып, еңбекке деген құлшынысты арттырады.